وَعَجِبْتُ لِمَنْ عَرَفَ الدُّنْيَا فَانِيَةً وَهُوَ يَرْغَبُ ف۪يهَا. İkincisi, men gajaptanam dedi, bir adam dünyanın jalgan ekendigin bile tura, sol jalgan dünyaga kızgıvuşluğu artıp jürgen adamlar dedi. Dep yazılıp tur, ikinci katarda. Ne dep yazılıp tur? Dünyanın waqtça ekendigin bile tura, bırak sol waqtça dünyada mängi kalatınday sen gajaptanıp, soğan kızgıp, soğan mäng berip, kança waqtındı sarıptap soğan, жүрген адамдарға мен ғажаптанам деген сөз жазылып тұр дейді. Пайғамбар алейхиссалам айтады, ұзақ сапардан келе жатқан бір адам жолдан шаршап бір талды көрді де талдың саясына отырып кішкене тынығып алайыншы деп отырып демалды дейді. Бірнеше уақыттан кейін қайтадан жүріп кетті ол адам дейді. Сол тоқтап тыныққан талдың асты осы өмір деп айтқан пайғамбар алейхиссалам. Талдың астында ол көп отыра алмайсың ғой ол жерде. Аруасы бір сағат отырған шығар, екі сағат отырған шығар, отыра бермейді ғой. Себеп әлі оның жүретін сапары ұзақ дейді. Сол ұзақ сапарға қайттан аттанып кетеді дейді. Сол талдың асты осы өмір деп айтқан Мұхаммед алейхиссалам. Бірақ кейде біздер сол талдың астында мәңгі өмір сүретінде қалып кеткіміз келеді. Мәңгі тұратында үй соққымыз келеді сол жерге. Сол талдың астында бір-бірімізге таласып, бір-біріміздің хаққымызды жейміз. Бір-біріміздің жанымызды алып жатырмыз. Құдай сақтасын. Мен жақында ғана Алматы облысында не болды? Үш ағайынды бауырымызды сондағысы 6 миллион теңге. Артында 8 бала жетім қалды. Әйелдері жесір қалды бешаралардың. Алла рахматына алсын үшеуінде. Сол жалған дүниеде не деп жатыр? Мәңгі қалатында сол бір адамдар сондай қылмысқа барды. Бірақ оларды кетеді бір уақыт келген кезде. Жаңа бауырларымыз солардың қолынан кетті ғой. Соны кетірген адамдар да қалып кетпейді ешқашан. Олар да бір уақыт келген кезде Алланың алдына қайтады. Бірақ Алланың алдына қайтқан кезде сұрақ басқаша болады. Алланың берген қиянат, аманат жанға қиянат жасауға болмайды бауырлар. Демек, осы өмірімізді сүрейік, бірақ мәңгі өмірді ұмытпайық. Ертең мәңгі өмірде өзіміз рахатын көретінде жалған өмірді дұрыстап сауабымызды Алла үшін деп ықыласпен орындап мәңгі өмірімізге дайындалып жүруіміз керек екен. Бұл өмірдің жалған екендігін елдің бәрі біледі. Бәріміз білеміз, бәріміз айтамыз. Бірақ іске келген кезде Осман Радаханов айтып жатыр, адамдар, кейбір адамдар оны ұмыт қойып жатыр дейді. Өмірдің қысқа екендігін біле тұра не болады дейді? Өмірге деген қызығушылықтар артып, мәңгі қалатындай әрекет қылатындарға мен ғажаптанамын деген сөздер жазылып тұр сол жерде дейді. Әл-Маруа компаниясы, бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.